Саламатсыз ба, құрметті тыңдармандар. C++ бағдарламалық тіл курсын жалғастырамыз. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз қос циклдер деп аталады. Өткен сабақ біз циклдерді не екенін түсіндірген едім. Енді қос циклдер, яғни мынандай сандарды матрица дегендей сандарды шығару үшін бізге қос цикл керек болады. Бір циклмен шығару қиын оны. Енді сабақты бастамастан алдын онлайн компилятор деген не екенін түсіндіріп өтіп кетейін. Егер де Dev C++ өшіп қалса немесе істемей тұрса сізде, мына Dev C++-ың істемей қалса, онда немесе установка етілмеген болса компьютерлерде Dev C++ бізге интернет болса жеткілікті ондай жағдайда. Интернетте себебі онлайн компилятор деген нәрсе бар. Яғни программаларыңызды, C++ программаларыңызды онлайн жазып, нәтижесін көріп, істетіп отырса да болады. Онлайн компилятор деп жазамыз Google-ға. Мысалы, міне бірнеше түрлері шығады. Мен көп істететінім кейде мына біреу cpp.ch деген. Соған кіреміз. Міне осындай көрінісі. Сынап көрейік. Қалай жұмыс жасайтынын көрейік. Так. Қандай еді? Include IO stream деп жазатын едік. Одан кейін using name space std. Одан кейін main деп жазатын едік. Hello world деп, сәлем дүние деп шығарып қойын экранға. Сәлем дүние. Міне. Нәтиже шықты. Көріп тұрғаныңыздай сәлем дүние деп. Бірақ істеп тұр, бірақ бізге ескерту білдіріп қойды. Мейінді мынандай қылып алдын бос тастап кетпеңіз дейді. Стандартқа туры келмейді дейді. Мен сіздерге бірінші сабақта айтқан едім. Мейіннің алдында кейде int деп жазамыз деп. Соны талап етіп отыр менен. Бірақ қате деп есептеп отқан жоқ, егер жазбасам да қате деп есептемейді. Осыны жазсаңыз стандартқа туры келеді дейді. C++-ті ойлап тапқан адам осыны негізгі стандарт деп белгілеп айтып кеткен. Сол стандартқа туры келу үшін мына жерге мейіннен алдын int деп жазу керек. Енді басып көрейікші, тексеріп. Сәлем дүние. Міне, қате жоғалды. Қате емес, ескерту жоғалды. Так, біз неге латынша әріптермен жаза береміз? Кирил әріптермен жазып көрейікші. Привет. Деп, мысалы. Привет десек, привет емес, басқа нәрсе шығып кетті. Соның үшін мен сіздерге латын әріптерімен жазып көрсетіп жүрген едім. Кирил әріппен жазсақ мынандай басқа нәрсе шығып кетіп жатыр. Енді осы нәрсені кирил әріппен шықсын десеңіз, онда тағы бір функция қосу керекпіз бізге. Яғни set locale деген нәрсе мына жерде тұр. Set locale lc all russian деп. Русский әріптер таны деген мағынада осыны қосамыз. Орыс әріптер танитын болады.
Так, шықпады. Мына жерге тастап көрейік. Кеңесі 46 ма? 46. Привет деп шығып тұр мына жерде. Егер де мынаны жазбасақ, светлокелт жазбай кирилл әріптерімен жазсақ экранға не шығатынын көрейік. Міне, басқа нәрсе шығып кетті. Привет деп жазбады. Оның орнына басқа бір бейтаныс, таныс емес әріптер шығып кетті. Ал кирилл әріптерді тану үшін біз мынаны қоямыз. Мынандай қылып жазамыз. Мынаны қосамыз. Set locale LC all Russian деп жазу керек қостырнақтың ішіне. Не? Қауыс жауып аяқтаймыз. Сонда мына привет деген жазу нәтижеде де дұрыс шығып тұрады. Міне, енді қарасаңыздар, привет деп жазып тұр. Так. Мынау жалпы онлайн компилятор, осы жерде C++ жасасақ та болады. Так, мынау не үшін шықпай тұрғаны аз түсініксіз болып қалды. Так, мынаны алайын. Жарайды. Жалпы түсініп алдық бар екен. Кирилл жиені осылай кирилл әріптерімен жазатын болсаңыздар, осылай мына бір функцияны қосасыңдар. Set locale LC all Russian. Тақырыбымызға келейік, жарайды. Мынаны қалай шығарамыз деген сұрақ. Оның үшін бізге бір емес екі цикл керек болады оны шығару үшін. Жазып отырмау үшін бәрін мынаны көшіре саламын. Екі цикл. Мен көбінесе үйреніп қалған циклым for цикл. For цикл болатын. Себебі ода жеке сыртта ештеңе жариялап отырмаймыз. Оның ішінде өзінде болады жариялайтын жері int. Мысалы i ол жерде қандай сандар? 9-ға дейінгі сандар. Ай нешеден бастап? 1-ден бастап 9-ға дейін болса, 10-ның өзі кірмейді. 10-ға дейін деп қоямын да, 10-ның өзін кірмейтін қып қоямын. Мына жерде точка запятая. Вот. Точка запятая. Ай. Ай тең ай плюс бір деп түсіндіргенбіз сіздерге. Соның орнына былай жазбай i тең i плюс 1 деп ұзын қылып жазып отырмай, оның орнына былай жазсақ та болады деп айтқан едім. Мынау да сол нәрсе, қысқартылған түрі. Екінші цикл жазамын. Қайтадан айды қолдана алмаймын. Себебі мына жерде ол ай бар. Басқа әріпті қолданамыз. J. Енді шығару керекпіз.
Ай. Үгіс көрейік. Дұрыс шықтыма көрейік. 47. Не, көріп тұрғаныңыздай. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Бәрі дұрыс шықтыр. Тұр. Мына жердегі дей ол. Шықтыр. Тұр. Так. Қазірше мынау маған керек емес. Оны мына жаққа қоясыз. А, мына жақта бар екен. Так, не болып жатыр мына жерде? Бірінші цикл бірден 10-ға дейін, бірден 10-ға дейін бірге артып бара жатады әрбір қадамда. Бірінші ай 1 болған кезде ай 1 болған кезде ішке қарап кіреміз циклдың ішіне. Ай 1 деген экранға ай 1 деп шығарады, 1 деген сан шығарады. Одан соңғы қадам мына бір циклға кіреміз. Мына цикл ол жерде J1, J1-ге тең. 1-ден бастап 10-ға дейінгі сандарды шығарады экранға. Яғни мына 1-дің соңына 1-ден бастап 10-ға дейін сан шығарып алады дағы аяқталғасын келесі қадам көтеді. Мынау жеке қадам, мынаған қатысы жоқ. Бұл курсорды жаңа қатарға алып келіп қояды, жаңа қатарға. Сосын бұл аяқталғасын мынау мына жаққа қайтып келеді. Мына цикл. Мына цикл себебі соңына дейін барған жоқ қой. Аяқталған жоқ қой. Бұл тек бір дегенді бастады. Енді екіге өтеді. Ай екі болады. Сөйтіп мына жерге келеді де екі дегенді экранға жазады. Сосын мынадан кейін қадам мына циклға келеді. J қайтадан мына бірден бастайды. Бірден бастап 10-ға дейін сандарды жазып шығады мына жерде. Бұл аяқталғасын қайта мына жерге келеді, мынау жаңа қатарға алып келеді. Сөйтіп жалғаса береді. Қашан тоқтайды? Мына ай, мына сырттағы, мына сыртындағы цикл, жауап тұрған цикл, ай 10-ға тең болып қалған кезде тоқтайды. Мына жерде тексереді. Ай 10-нан кіші ма дейді. Айдың өзі 10. 10-нан кіші ма деп сұрақ береді. Жоқ, кіші емес, оның 10-ға тең ғой. Сондықтан қате болса, сол нәрсе шартымыз қате болса, онда мына цикл аяқталып қалады. Аяқталып мына жерге келіп қалады. 9 болып қалса, мысалы, ай 9 болса, онда 9 10-нан кіші ме? Иә, кіші, онда қайтадан ішіне кіреді. Егер дұрыс болса, ішіне кіреді мынаның. Мына циклдың ішіне, сол ішіндегі нәрселер жұмыс жасайды барлығы. Егер мына жер қате болса, яғни ай 10 болған кезде қате болады ол. 10 болған кезде 10, 10-нан кіші емес, сондықтан бұл циклдың сыртына шығып кетіп қаламыз. Аяқталып қалады, яғни мына жаққа келіп қалады. Ал әр қадам барысында, мысалы ай 1 болған кезде мынаның ішіне кіреді, мына жұмыстарды жасап алады. Сөйтіп келесі қадамға өткен кезде мына ай 1-ге артады. Айымыз 2 болады. Ай 2 болған кезде мына жер тексереді. 2 10-нан кіші ме? Иә, кіші. Экранға 2-ні шығарады тағы.
сөйтіп мына бір цикл жұмыс жасайды ақырына дейін, сөйтіп аяқталады. Мына 10 болған кезде аяқталады, ол да 10 оннан кіші емес, оны аяқталып мәжеге келеді де мынау handle деген курсорды жаңа қатарға алып келеді, жаңа қатар. Сөйтіп мына жаққа келеді де ай тағы бір бірге артады, екіміз үш болады. Сөйтіп мына жерде тексереді, үш оннан кіші ме, иә кіші, онда қайтадан кете береді. 10 болған кезде ай 10-ға тең болып қалған кезде, себебі мынау бір артады ғой, 9 болған кезде, бір артқан кезде 10 болады. 10 болған кезде тексереді, 10 оннан кіші ме, жоқ кіші емес. Содан кейін мынау аяқталып кетеді, цикл тоқтап қалады, яғни тоқтап қалып мына жерге келіп қалады. Мына жерден кейін қатар тексереді, ештеңе жоқ, сонымен мына жерге келеді, сөйтіп тоқтайды программа. Міне осы нәрсе болып жатыр мына жерде. Тексеріп көрейік тағы бір рет. Міне көріп тұрғаныңыздай, 1 1 2 3 4 5 6 8 9, 2 2-ші қатар 1 2 3 4 5 6 8 9, 3-ші қатар 1 2 3 4 5 6 8, кете береді. 9-ші қатар 1 2 3 4 5 6 8 9 істеп тұр. Яғни мына А-ны бітірдік. Е, басқа циклмен де істесек болады. Неге біз мына for циклмен істеп жатырмыз? Басқа циклмен де дәл соны жасасақ та болады. Енді әркімге өзінің ұнағаны. Сіздерге басқа цикл ұнаса, онда басқа циклмен де осын жасауыңызға болады. Қалай жасаймыз? Қазына көшіріп алайық. While-мен жасап көрейік. Дәл осы мысалды while-мен жасап көрейік. Мына for циклдің орнына мен while жазам. Мен алып тастайыншы жалпы. Мыналардың бәрін алып тастайын. While. While-ды жасау үшін, while-мен жұмыс жасау үшін жеке айнымалы жариялауымыз керек мына жерге. Мысалы int i, i жариялауым керек, сосын i-ға сан беруім керек, мән беруім керек, яғни i бірден бастап, себебі мына жерде бірден бастап тұр ғой, мына жерде бірден басталған, сондықтан i бірден бастап, сосын i мына циклдың ішіне жазамыз, i 10-нан кіші болғанға дейін, мына жерде міне көріп тұрғансыз ай 10-нан кіші болғанға дейін деген жазамыз. Міне сосын циклдың ішін кіреміз, ай 10-нан кіші болса келесі цикл, мына жерде екінші цикл for j, тағы бір while. Мен while-мен жазап көрейін, екеуін араластырып жасасақ та істейді негізінде. Біреуін while, екіншісін for қылсақ та істейді. Екеуінде while-мен жасап көрейін қазірше. J де 10-нан кіші болады, бірақ J не екенін таныстырып кетуім керек компьютерге. Себебі мына жерде J-дің не екенін білмейді, сондықтан мына жерде жариялауымыз керек оны да. Оны да жариялауымызға тура келеді. I, J ол бүтін сандар деп айтып жатырмын компьютерге. Сосын J неше екенін білмейді ол. 10-нан кіші ма, оның үлкен бе, өзінде ішінде ештеңе жоқ қой, сондықтан оған да сан беруім керек J-ге де. J тең бір деймін оған да. Себебі мына жерде ішіндегі циклда J тең бір деп қойып жазылған мына жерге. Келесінде J 10-нан кіші деген. Міне сондай салыстыратын нәрселерді циклдың ішіне жазылады бұларды while-да. Міне J 10-нан кіші деген циклдың ішіне жазам. Сөйтіп қауысы ашамыз, сонда фигурный скобканы. Сөйтіп мына жерге жазамыз. Не жазамыз? Cout i, дәл мына жердегідей қылып жазамыз. А ондай болмай деген. J деп жазамыз. Сосын J-ді арттырамыз.
бірге арттырамыз. Яғни әр қадамда бірге артып жатады. Міне, J бірден бастайды, J бірге тең ғой. J бірден бастайды, сөйтіп соның бәрін жазып шығады экранға. 10-ға дейінгі аралықта 9 деген санға дейін жазады. 10 болып қалған кезде мына while тоқтайды. Жұмыс істеп тоқтайды да, мынадан кейін скобка аяқталған жері, мынау end деген мынау ғой end. Содан кейін қарайды, не бар, мына жерде ештеңе жоқ болса, онда қайтып кетеді мына цикл. Себебі мына жерде аяқталмады мынау, мынаны аяқтау керек ол. Мынау 10-ға тең болып қалу керек, мына жер қате болған кезде мына циклдің сыртына шығып кетеміз сонда. Қазірше ол ай бірге тең. Енді оны да артып бара жату керекпіз тоқтау үшін. Болмаса шексіз істеп тұра береді ай. Ай бір 10-нан кіші болып тұра береді, шексіз істеп тұра береді, тоқтамайды. Себебі айымыз артып жатқан жоқ ештеңеге. Соны тоқтату үшін мына жерге ай плюс плюс дейміз, бірге артамыз. Және дәл мына жердегідей see out c деп жазамыз. See out i деп жазамыз. Так. Дәл мына жердегідей endlet жазамыз мынандай. Жаңа қатарға. Жаңа қатарға алып кел. See out endlet. Болт. Енді жүргізейік. Так, келесі 48. Міне, бізде қате кетті. 1, 2, 3, 5, 6, 8, 9 шығарды. Міне, 1, 2, 3, 5, 6, 8, міне, қатары жоқ. Так, қандай қате кетті? Көреміз. Мына біреуді мен мына жерге жазуым керек. Сонда істейді. Себебі бұл жерге жазбасам J 9-ға дейін толады ғой. 9-ға дейін толады да, экранға шығарады дағы, біткесін мынау жаңа қатарға алып келеді. Жаңа қатарға. Сосын ай бірге артады. Мынау ай бір болып тұрған болса баста 2 болады. Қайтып келеді, сөйтіп 2 10-нан кіші ме деп сұрайды ай. Иә, кіші. Сөйтіп қайтадан келген кезде мынау J 1 болмаса, бағана ол J 10-ға дейін артып алды ғой. Артып алғасын ішіне кірмейді ешқашан. Мына циклдің ішіне кірмейді. Істемейді. Артқа қайтару керек, соны бірден бастату керек біз мына J-ді. Сонда ғана мынау кіреді ішке. Оның үшін мына жерге жазуым керек J 1-ге тең деп. Сонда әр қадамда J 1-ге тең болып қалады. Сонда мына ішіне кіреді сонда. Енді жасап көрейік. Міне, дұрыс шығып тұр. 1, 1, 2, 3, 5, 6, 8, 9. Екінші қатар 1, 2, 3, 6, 8, 9. Кете берген 9-ші қатар 1, 2, 3, 5, 6, 8, 9. Дұрыс жасап тұр міне. Дәл мына мысалды біз қазір while циклмен жасап көрдік. Міне, while циклді көріп тұрсаңыз, көбірек нәрсе жазылған болып көрінеді көзге. Мынаны жариялап жатырмыз, одан кейін сан беріп жатырмыз. Одан кейін мына циклдің өзі бір ғана нәрсені ала алады да. Ішіне мына жерге жариялап анау for циклдағыдай ішіне жариялап бәрін мынандай арттырсақ жақсы болар еді, бірақ ондай істеттірмейді бұл. Өкінішке орай ол while цикл тек қана мынаны салыстыра аласыз болған. Сосын қайтадан мынаны мән беріп жатырмыз, көп жұмыс істеген сияқты болып қалып жатыр. Сондықтан мына жер for цикл оның қасында тәуір көрінеді, көзге жағымды көрінеді. Бірақ негізінде жалпы кез келген циклмен жасасақ та болады. Do while циклмен де дәл солай жасасақ болады. Do while-да мына while соңында тұрады, арт жағында басына do тұрады. Жарайды, оны да жасап тастайық. Себебі мынау ұқсас та, while циклмен do while екеуі бір біріне ұқсас. Көшірем, тастаймын.
Так. Дуэлда соңында келеді. Былай. Точка запятаймен аяқтайды. Ал басына ду келеді. Ду деп қояды. Мына жерде де дәл солай. Квирист. Точка запятаймен аяқтайды да мына жерге ду қояды. Міне. Көрейікші. Дұрыс істеп жатыр ма? Егер қате болса жөндейміз қазір. 49. Міне, бәрі істеп тұр. Дәл сондай. Бірінші қатар 1, 2, 3, 8. Бәрі дұрыс істеп жасап тұр. Міне, үш түрлі циклмен бір тапсырманы істедік. Бір тапсырманы үш түрлі циклмен. For циклмен, одан кейін while циклмен, одан кейін do while циклмен істеп көрдік. Оқушыларға осылай берсеңіз болады тапсырма етіп. Do біреу do while мен істеу керек, екіншісі while циклмен істеу керек, үшінші оқушы for циклмен істеу керек деп тапсырмаңыз берсеңіз болады. Так, біз келесісіне келейік. Келесі мысалда 9-дан басталған мына бірінші бағанда 9, 8, 7 деп кемейіп бара жатыр. Ал қалған бағандарда бағанағыдай тұр. 1, 2, 3, 6, 9. Осыны шығару керекпіз. Так. Қайтадан қарап жіберейік. 9 кемейіп жатыр ма? Демек ол теріс қарай жүру керек. 9-дан бастап 1-ге дейін теріс қарай кету керек. Онда мына жерге мен 9-дан бастап ай 0-ге дейін деймін дағы. Сөйтіп кемейіп бара жату керек. Кемейу қандай еді? Ай тең ай минус 1 дейін. Сонда әр қадамда 9 деген саннан бастап кемейіп бара жатады. Енді екінші түрі мынаның кемеудің артуды түсіндіңдер ғой. Былай жаза саласыз, бір-бірден артып жатады. Кемеудің қысқаша жолы да бар оның да. Былай қоя саласыз. Ай минус минус дей саласыз. Ал мына жағы J деген жағы ол артып жатыр. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 деп. А, демек оған тимеймін. Себебі ол артып жатыр. Ал мынау кемейіп жатыр мына бірінші бағандағы. Тек қана соны өзгертемін. Өзгертеді екенмін. Айда. Тас жүгісіп көрейік енді. 50. Міне, көріп тұрған болсаңыздар, дұрыс істеп тұр. 9, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 8 деп кемиет. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 9, мынау осы артады. Дәл солай ең соңында 1, 1, 2, 3, 6, 8, 9. Бәрі дұрыс. Так, мынаны жасадық. Одан кейінгісі. Дәл соны басқа циклмен жасасақ та болады. Мына жердегідей секілді. Тек мына жерде ай 0-ден үлкен дейміз оған. 9-дан бастау керек сөйтіп. Ай мына жерге 10 деп жаза саламыз. Көрсетейін жарайды. Копируйте. Ставить. Ай 9-дан бастап. Үлкен 0-ден деймін. Кемейіп жату керек. Айды минус минус берем айға. Әне, енді жүргізем. 51. Міне, қарасаңдар, дәл сондай боп шықты. 9, 1, 2, 3, 5, 6, 8, 9, 8, 1, 2, 3, 5, 6, 8, 9, екінші қатарда, ең соңғы қатарда 1, 1, 2, 3, 5, 6, 8, 9, істеп тұр бәрі. Do while-ды орындарын ауыстырасыз тек. Мына while соңына келесіз, do-ды басына қоясыз. Так. Үшіншісі, мынау қызық екен міне.
тоғыз сегіз жеті алты бес төрт үш екі бір кемиіп жатыр екеуі де. Айда кемиіп жатыр, мына бір бірінші бағандағы сандар мына жақтағы қатардағы сандар да кемиіп жатыр. Так, ол не деген? Онда екеуін де кемейте салам деген ғой. Қазір түсіндіріп. Яғни айды 9-дан бастап кемейтіп жатамын. Дәл солай жейді де кемейтіп жатамын. 9-дан бастап 0-ге дейін деймін де. 0-ден үлкен. J минус минус деймін. Минус минус. Болды. Осылай қалдырсам. Жүгісіп көрейік. Дұрыс істеп тұр ма? Көрейік тексеріп. Міне, дұрыс істеп тұр. Қарап тұрған болсаңыздар, 9, 9, 8, 7 азайған. Одан кейін 8, екінші қатарда 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1 деп азайған. Ең соңғы қатарда 1, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Бәрі дұрыс шығып тұр. Мына суреттегідей болып, мына берілгендей болып шығып тұр. Так, келесісі. Мына бірінші бағандағы сандар артып жатады. 1, 2, 3, 5, 6, 8, 9 деп. Ал мына аяғы кемейіп жатады. Оны үйге тапсырма ретінде сіздерге қалдыра қояйын. Міне, мынау үйге тапсырма болады. Сарымен белгілеп қояйын, үйге тапсырмаларды өзім ұмытып кетпеу үшін кейін сендерге жеке жіберемін қағаз ретінде, соның үшін сарымен белгілеп қойып жатырмын ұмытып кетпеу үшін. Келесісі көбейту кестесі жасау. Одан кейін қосу кестесі. Тап, мына жердегі жасап отқан нәрсеміздер ұқсайды сол көбейту кестесіне. Соны көбейту кестесін істеп шығайық. Так. Көше жасалайын. Оғанда екі цикл керек. I мен J-дің көбеймесі. Так, қалай істейміз? Мынау болады. Мынау болады. Кейін. Былай жазамыз. Көбейту деген X болады ғой. X көбейту ұқсайды ғой. Экранға шығарған кезде. Көбейту. J-ді шығаратын әжеге жазып. Асосын J-ден кейін бізге нәтижесін шығару керек. Равно деген шығару керек. Равно. Ал одан соң екеуінің көбеймесін шығару керек. I көбейтілген J деп жазам. Одан соң end loop жаза салам. Жаңа қатардан. Сонда мәбіру керек емес маған. Көбейту кестесі деп жазсам болады енді экранға. Шығарсам болады. Себебі мына латыншалап, кириллшелеп жазсақ болады. Себебі мына біреу бар бізде. Осыны қолданайын қазір. Кириллшелеп жазу үшін. Cout көбейту кестесі. Жүргізіп көрейік. Тексеріп көрейік. Қаншалық дұрыс деп тұрған.
Так, қате кетті. Мынаны мына жерге жазады екен. Міне, сонда дұрыс болады. Міне, енді дұрыс болды. Дұрыс шықты. Міне, көбейту кестесі деп жазылған. Бір көбейту бір, бірге тең, бір көбейту екі, екі тең, тағы басқа. Кейін екі көбейту кестесіне келді. Екі көбейту бір, екі. Ең соңында тоғыз несіне келді. Тоғыз көбейту бір, тоғыз, тоғыз, екі, 18, 81 болды. Істеп тұр. Түсінікті шығар деп ойлаймын. Бұл жерде ондай көп қиын нәрсе шықпады. Бірден бастап, оның өзі де кіру керек болса, кейбір көбейту кестеде ондардың өздері де тұрады. Ондай болса, мына жерге теңді де жаза саласыз. Немесе 11-де 11-ден кіші деп жазсаңыз да болады. Міне, 11-ден кіші деп жаза салайын. Сонда ол да кіреді. Көбейту кестесіне 10-ның өзі де кіреді. Міне, бірден бастап көбейту бастаған, бір қос көбейту бір, бір, бір көбейту 10 деген тұр міне, 10-ға тең. Кейін ең соңында 10-ның кестесі де қосылған болады. Міне, 10 көбейту 1, 10-ға тең, 10 көбейту 2, 10 көбейту 10, 100-ге тең. Міне, болды. Оны жасадық. Келесі қосу кестесі, бұны үйге тапсырмаға қалдырайын. Дәл жаңа көбейту кестесі сияқты жасап шығасыз. Екі үйге тапсырма болды ма? Мына фигуралар. Фигуралар. Не фигуралар деген не? Жұлдызшаны шығарып, кішкене бір жұлдызшаны шығарып, соны жазғаныңызда мынандай бір төрт бұрыш секілді шығу керек экранға. Қазір көрсетейін. Не демекші екенімді қазір түсініп көрсетейін. Цикл керек. Жұлдызшаны қояйық. Сәл арасын ашайық. Енді көрейік. Мына жерді аяқтамаппыз. Мына бір фигурный скобканың жабылған жері жоқ, мынанікі бар. Сондықтан қате көрсетіп тұр. Және айтып тұр бізге. Expected фигурный скобка қалып кеткен деп жатыр. Міне, көріп тұрғаныңыздай, төрт бұрыш істеп берді. Аралары қатты ашылып кетіпті. Міне, төрт бұрыш істеп қойды. Жұлдызшалардан төрт бұрыш істеп берді. Осы нәрсені сұрап жатырған едім. Соны қалай тақырып бетінде жазатынын білмедім де өзім. Сондықтан бұлай сала салдым. Енді дәл сондай мына жерде не болып жатыр? Бірінші цикл бірден 10-ға дейін артып жатады. Ай 1 болған кезде ішіне кіреді. Бірінші мына цикл істейді. Бірден 10-ға дейін мына жұлдызшаны салып шығады. Аяқтаған кезінде мынау J 10-ға тең болып қалған кезде мына жерге келеді тағы. Мынаға Cout Handle деп жаңа қатарға шығарып жібереді. Одан кейін бұлай келеді де, мына жер аяқталмайды, себебі мына цикл ай 10-ға жеткен жоқ әлі. Сондықтан мына жерге қайтып келеді,
ай бірге артады, екі болады. Екі оннан кіші ме деп тексереді, иә кіші ондай болса ішке кір дейді, ішке кіргізеді. Мына цикл бар екен ішінде. Ол қайтадан бірден бастайды мына жерде. J бір деп тұр, бірден бастап, 10-ға дейін қайтадан мына жұлдызшаны жазып шығады жаңа қатарға. Сөйтіп 4-5 болады ең соңында. Осындай нәрсе болып жатыр. Так, келесі. Мына бір үшбұрыш шығару керекпіз. Яғни жаңағы жұлдыздарды қойған кезде үшбұрыш тұрсында шығу керек. Так. Ай бір. Бірінші қатарда тек бір жұлдыз шығу керек мына жерде. Оны қалай не қылсам болады? Оны былай істейміз. Мына жерге мен айды қойып жіберейінші. Сонда шығады. Так, 55. Міне, көріп тұрғаныңыздай, үш бұрыш шықты. Яғни не болды? Ай бір болған кезде мына жерге келіп тұрады, мына жері бір болып тұрады. Сөйтіп мынау J бір, бір бірден кіші ме? Жоқ, бірден кіші емес. Онда аяқталып қалады мынау. Мына цикл аяқталады, мына жері келмейді. Келмей аяқталып қалады. Одан кейін мынау новый қатарға келеді, жаңа қатарға. Сөйтіп мына циклға қайтып келеді. Ай бір еді бағана, ай бірге артады, екі болады. Екі оннан кіші ме деп бір тексереді, иә кіші. Онда ішіне кіреді, мына циклдың ішіне. Сөйтіп мына циклға келеді, ол мына жері екі болып тұрады. Бір екіден кіші ме, иә кіші. Онда бір жұлдыз шығарады. Себебі J бірге артқан кезде екі екіден кіші ме деп сұрайды, жоқ кіші емес. Сөйтіп аяқталып қалады. Аяқталған кезде мына жерге келеді, жаңа қатарға келеді. Жаңа қатардан кейін ол мына циклға қайтып әкеледі, себебі мына жер аяқталған жоқ ол әлі. Себебі J 2 еді, I 2 еді. Енді I бірге артады, 3 болады. 3 оннан кіші ме? Иә кіші. Онда ішке кіргізеді. Мына жерде бір цикл бар тағы. J бірден бастайды, бірден 3-ке дейін болады енді. Бірден 3-ке дейін екі санымыз бар. Бір жұлдыз, екі жұлдыз шығарады екінші қатарда. Үшінші қатарда 3 жұлдыз, төртінші қатарда 4 жұлдыз кете береді. Яғни 9-ға дейін. 9-ші қатарда 9 жұлдыз шықтырады. Міне, көрсетейін. Қалай шыққан? Мынандай болып тұр. Так. Келесі мынау үйге тапсырма болады енді. Үйге тапсырма ретінде қалдырамыз. Келесі сандармен жұмыс. Яғни мына жерде сандармен жұмыс дегенде мен мынаны айтпақшымын. J-дегі сандар мынау. J бірден бастап 9-ға дейін шығарады. Мынау айдағы сандар, мына бағандағы сандар, ол айдың сандары. Ай бірден 9-ға дейін. Енді экранға шығар сондай сандарды, егер де мына бағандағы сандар мына жақтағы сандарға бөлінетін болса ғана шығар. 9-ға дейінгі сандарға бөлінеді. Яғни қалдықсыз бөлінетін болса. 1 деген санымыз бірден 9-ға дейінгі санның аралығындағы сандарға қайсысына қалдықсыз бөлінсе, соларды экранға шығар деген мағынаны білдіреді мынау. Екінші қатарда ай 2 болады. 2 деген санымыз бірден 9-ға дейінгі сандардың арасында қайсы сандарға қалдықсыз бөлінеді? Қалдықсыз бөлінеді. Сол сандарды ғана экранға шығар. Одан кейін қатарда 3 деген қатар келеді. 3 бірден 9-ға дейінгі сандардың арасында қайсысына қалдықсыз бөлінеді? Ол 3-ке бөлінеді, 6-ға, 9.
2-ға бөле аламыз 3-ті. Қалдықсыз. Келесі 4. 4 тек 2-іне ғана қалдықсыз бөлінеді. 4-ке 8-ге. 5, 5-тің бір өзіне, 6, 6-ның өзіне. Сондай. Соны қалай жазамыз? Так. Бірінші бізге мынандай цикл керек. Екі цикл. Ай 1-ден 9-ға дейін дұрыс. Енді мына жерге жазамыз. If деп жазамыз. If J ма? 9-ға дейінгі сандардың ішіндегі сандар, 1-ден 9-ға дейінгі сандар ішіндегі сандар айға қалдықсыз бөлінсе, 0 болса, яғни қалдығы 0 болса, онда экранға шығар сол сандарды. Яғни сол J-ді шығар. Сол J-ді шығар. Сәл арасын ашамыз мұндай қылып. Және мына жерге cout деп жазамыз. Міне. Паскальде мод деген болар. Қалдықсыз бөлу деген мод деп атайды. Ал C++-те мына бір символ. Дәл сол жұмысты атқарады. Яғни J мына жерде 1-ден 9-ға дейін жүргізеді. 1 мына жерде I-ымыз 1-ге тең ғой бастапқыда. 1 1-ге қалдықсыз бөліне ме? Иә дейді де. Онда мына жерге шығарады оны экранға. Сосын келесі J 2 болады. 2 1-ге қалдықсыз бөліне ме? Иә. Яғни қалдығы 0 ма деген мағынаны білдіреді. Иә. Онда экранға шығарып оны да сөйтіп бәрін шығарып тастайды. Бәрін дегенде мына жерде 10 бар еді айтпақшы. 9-ға дейін сандардың бәрін шығарады. Келесі мынау J 10-ға тең болып қалған кезде аяқталады. 10 10-нан кіші ме деп сұрайды. Жоқ, кіші емес, онда аяқтап жібереміз. Аяқтап жіберу деген мына жерге келеді. Міне, аяқтап жіберу деген мынадай. Мына цикл аяқталады. Мына жерге келеді тағы. Одан кейінгі нәрсе істейді. Одан кейінгі мынау новый қатарға алып келеді, жаңа қатарға. Одан кейін, мынадан кейін мына циклге қайтып келеді. Бағанағы себебі мынау аяқталған жоқ әлі. Ай 2 болады келесінде. Ай 2 болған кезде ай 2-міз 10-нан кіші ме деп сұрайды. Иә, кіші, ондай болса ішке кіргізеді. Мына бір скобканың ішіне кіреміз, рұқсат береді кіруге. Сөйтіп экранға 2-ні шығарады. 2 двоеточие шығарады. Одан кейін мына жерде 1-ден 9-ға дейінгі сандарды қайтадан жүргізіп бастайды. Яғни жүргізіп жатқан кезде 1 мына J1 ал IMC 2 1 бөлу 2 қалдық жоқ па дейді. Қалдық бар ғой, 0,5 болады, 0,5 шығады. Демек істемейтін ол цикл, ол шарт қанағаттандырмайды, қате болады, онда қайтадан келетін жерге. J 2 болады. 2 бөлу 2 қалдығы 0 бола ма қалдығы? Иә, қалдығы 0 болады, онда ішке кіретін, шарттың ішіне кіреді де экранға шығарады. Сөйтіп барлығын тексеріп шығады. Жүгісіп көрейік. Келесі 56. Так, міне көріп тұрғаныңыздай. 1, 1, 2, 3, 5, 6, 8, 9, 2, 2, 4, 6, 8-ге қалдықсыз бөлінеді. 3 дегеніміз 3, 6, 9-ға қалдықсыз бөлінеді. 4 дегеніміз 4, 8-ге қалдықсыз бөлінеді. 5, 6 деп шығып тұрады. Енді
осыны басқа циклдермен де істеп көрейік, тек бір циклге жабысып қалмай. Оқушыларға әртүрлі циклдармен істетіп үйрету керек қой. Сондықтан сіздер де оқушыларға әртүрлі циклдарды бересіз. Так. While циклда қалай болады? Бірінші жариялаймыз оны. I'm-ды жариялаймын. Integer I деп жариялаймын. Бір деп салуға болады бірден. I бірге тең деп. Сосын. Бұл жерде while тұрады. Ай бірге тең. Бұл жерде ай плюс плюс деп артады жеке. Бір шығады. Енді J дейді мына жерде жариялайық. J ол да бірге тең. J 10-нан кіші ме? 1 деп жарияладық қой. J-ді, иә, ол кіші. Енді арту керек, шексіз істеп қалмау үшін. Әйтпесе, всегда 1-ден 1 10-нан кіші болып тұра береді ғой. Оны арттыру керек бірге. Әр қадамда артып бара жатса, сонда тоқтайды. 10 болған кезде тоқтап қалады. Артады, иә. Болды. Меніңше осы толық болды. 57. Дұрыс емес шықты. Неге? Себебі мына жерде ай дұрыс. Мынау J 10-ға тең болып қалған кезде мынау тоқтайды. Мына цикл тоқтайды, аяқталады. Сосын мына жерге келеді. Handle жаңа қатарға келеді. Мынау I 1-ге артады тағы. Сөйтіп мынау аяқталған жоқ, себебі мынау әлі 1 10-нан кіші. Мынау себебі I 2 болды. Сосын кегесін мына жерге 2-ні шығарды экранға. Сосын мынау James бағана 10-ға артып кеткен еді. Сондықтан мына тоқтаған еді мына цикл. Ол сол күйінде қалай береді. J 10-ға тең бол. Сондықтан мынау істемей тұра береді еш. Мына цикліміз істемейді. Оны істету үшін мына жерде біз J-ді күннен бұрын бірге тең деп жарияламай, біз мына жерде ішінде циклдің ішінде айту керек едік. Бір деп. Қайтадан басынан бастайды сонда, бірден бастап. Сонда істейді. Міне көріп тұрғаныңызда істеді. 1 деген санымыз 1, 2, 3, 5, 6, 8, 9-ға бөлінеді қалдықсыз. 2 деген санымыз 2, 4, 6, 8-ге қалдықсыз бөлінеді. 3 деген санымыз 3, 6, 9-ға қалдықсыз бөлінеді. 4 деген санымыз 4 мен 8-ге қалдықсыз бөлінеді. 5 деген санымыз 5-ге, 6, 6-ға қалдықсыз бөлінеді. 7, 7-ге, 8, 8-ге, 9, 9-ға деп бәрін шығарып тұр. Осы біз while циклмен осылай шығады. Do while-мен қалай істейді? Орындарын ауыстырамыз. Бұл оңайырақ. Do while-мен теріс қоямыз ол жерде. Бірінші do тұрады, ал ол аяғында тұрады мына жерде. Аяқталып тұрады және точка запятаймен аяқталады. Мына жерін do-мен бастайды. Do. Мынау да сондай мына жерінде. Кесіп аламыз. Точка запятаймен аяқтап қоямыз тағы. Мына жерін думмен ашамыз. Жүргізіп көрейік.
Так, келесісі 58 ба? Міне. Дәл бағанағыдай жұмыс жасап тұр. Енді тағы бір айтатын нәрсеміз, бәрі теңдей циклмен істеу қажет емес. Біреу do while-мен істеу мүмкін, ішіндегі цикліміз for цикл болуы мүмкін мына жері. Немесе ішіндегі цикліміз while болуы мүмкін, мына жағы while болып тұр, мына жағы for цикл болуы мүмкін, сөйтіп араластырсақ та болады негізінде. Бірдей жасайды бәрі жұмыс. Енді соның ішінде ең ұнағаны, бағана айтқандай, мына for цикл. Бәр нәрсе жинақты болып тұр бұл жерде. Қысқа. Сондықтан мен осымен көбінесе жұмыс жасаймын. Бірақ оқушылар барлығын білу керек. Сондықтан оларға барлық циклдарды істетіп үйрету керексіз. Так. Келесі тапсырма. Енді J деген санымыз, мына жақтағы сандар, мына жаққа қалдықсыз бөлінсе ғана шығару керек. Яғни мынау жерде J мына ай деген санға қалдықсыз бөліне ма? Иә, яғни 1 бөлу 1 қалдығы 0 ма? Иә, онда экранға шығар. Келесісі J 2-ге тең болады. 2 деген 1 бөлу 2 қалдығы 0 ма? Жоқ, қалдығы 0,5 қалады. Сондықтан оны шығармаймыз экранға. 3 болады J, одан кейін 1 бөлу 3 қалдығы 0 ма? Жоқ, ол да қалдық болады. Қысқасы мынаның бәрі бірге бірге болған кезде барлығында қалдық бар. Енді кейін 2 болады, айымыз 2 айланады. Сосын соған қалдықсыз бөлінетін сандарды шығарамыз. Керісінше бөлеміз де бағанағы. Яғни мына жерде орындарын ауыстырамыз бағана бөлу. Мына жерде J менен мына екеуінің орнын ауыстырамыз. Айды мына жерге жазамыз, J-ді мына жерге қоямыз. Сонда ана жердегі деп шығады. Сол үшін оны жасамай үйге тапсырма қылып қалдырайын. Үйге тапсырманы жеке қағазға жазып, өткендегідей қылып жіберемін. Сол үшін өзіме мына сарымен бояп қойып жатырмын, ұмытып қалмауым үшін. Так. Енді мына бағдарламалар мысалы біреуін мына біреуін мысалы онлайн компьютермен істетіп көрейік. Дәл сондай жауап шыға ма, шықпай ма? Себебі барлығында теңдей жауап шығу керек. Қайсысымен шығарсаңыз да. Соны тексеріп көрейік. Онлайн компьютер. Міне, сандар шықты бәрі. Мына жақта қандай шығып еді? Онда тексеріп жіберейік. Сонда енді салыстырайық енді. Міне, бірдей шығып тұр. Яғни, кез келген программаларыңыз, кез келген компиляторда, мына біреуінде істеген болсаңыз, дұрыстап, барлық компиляторда дәл сондай жауап шығады. Басқа есептерді көрейік. Мынау мысал. Міне, мына жерде де дәл солар шығып тұр. Дұрыс шығып тұр. Яғни компиляторға байланысы жоқ, программаны дұрыс жазған болсаңыз, код блокс бұда да, немесе деп C++-ді де, немесе онлайн компиляторда да сол жауап, сол нәтиже шығып тұра береді. Сонымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Қош, сау болыңыздар.